Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Мерей. Бүгін мен сіздерге өте дәмді, өте жып-жұмсақ болып шығатын хаттама нанның рецептін ұсынамын. Міндетті түрде осы рецепттен жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Алдымен біз ыдысқа су құямыз, оның үстінен тұз саламыз. Тұзымызды ерігенше қасықтың көмегімен араластырып аламыз. Оның үстінен 3 жұмыртқаны жарып саламыз. Венчиктің көмегімен араластырып, електен өткізілген ұнымызды салып аламыз. Қамыр илеуіміз қажет. Бірінші венчикпен осылай араластырып алып, оның үстінен жусайды турап саламыз. Жусайдың орнына көкпияз қолдансаңыздар болады, және де жусайды алдын ала турап дайындап қойсаңыздар да болады. Қамырдың үстінен барлық жусайды саламыз, және де оның үстінен ұн сеуіп, қолымызбен қамыр илеп шығамыз. Қамыр жұмсақ болады және қолға сәл жабысқыш болып шығады. Видеода көріп тұрғандай, не қамырымыз дайын. Қамырды бірден алып, тақтайға немесе қамыр жаятын жерге қоямыз және 8 бөлікке бөліп аламыз. Сегіз бөлікке бөліп алғаннан кейін видеодағыдай етіп дөңгелетіп аламыз. Міне қолыммен көрсетіп шығамын. Осылай дөңгелетіп, тәрелкенің үстіне барлығын қойып шығамыз. Бұл рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер достар, өте дәмді болып шығады. Жусайдың дәмі өте әдемі, дәмді. Сіздерге де жасап көруге кеңес етемін. Оның үстінен сұйық майды жағып қоямыз. Қатты көп жағудың қажеті жоқ. 10 минутқа бетін пакетпен жауып қойып қоямыз. 10 минут өткеннен кейін қызып тұрған сары майды оның үстінен құямыз. Видеода көріп тұрғандай араластырып аламыз. Кішкене ғана жарты бөлігін құйып араластырамыз. Қалған бөлігін барлығын құйып, міне осылай масса шығарамыз. Қамырды бір-бірден алып, жайып, арасына майымызды жағып шығамыз. Қамырды жайып алғаннан кейін майды алып, барлық шетіне жағып шығамыз. Екі жағын бүктеп, оның да үстіне май жағамыз. Және біріктіріп, столға ұрып, қамырымызды созып аламыз. Созған қамырды дөңгелетіп бір-бірімен жинап шығамыз. Видеода көріп тұрғандай жасаңыздар. Міне екінші қамырды көрсететін боламын. Бұл қамырға да барлық майымызды жағып аламыз. Барлық қамырға осы жасағандай етіп, май жағып шығамыз. Міне осылай дөңгелетіп жинап, қамырларымызды дайындаймыз. Видеода көріп тұрғандай жасаңыздар. Барлық қамыр дайындап алғаннан кейін тақтайға осылай дөңгелетіп, қолымызбен жайып шығамыз. Қызып тұрған табаға салатын боламыз. Табаға май жағудың қажеті жоқ, өйткені өзі біздің қамырымыз майлы. Табамыздың астын баяу отта қойып қоямыз. Бұрқа етіп осылай жайып аламыз. Табамызға қамырды саламыз. Қамырды салғаннан кейін осылай вилкамен қозғап, немесе қолымызбен қозғап тұруымыз қажет. Астыңғы жағы қызарған кезде видеода көріп тұрғандай етіп аударып аламыз. Ол жағында қолымызбен немесе вилкамен осылай айналдырып пісіріп аламыз. Міне біздің хаттама нандарымыз дайын, өте дәмді жып-жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге кеңес етемін. Және менің каналыма жазылып, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын, хош сау болыңыздар.